Ассалаумағалейкум ағайындар. Бүгін қараша айының 26-сы. Үржар мал базары. Ірі қаралардың бағасын түсіреміз. Каналға тіркелмей көріп отқандарыңыз болса, тіркеліп қойыңыздар. Каналды қолдап кетіңіздер. Жүр көркелік. Мынау? Так, мына сиыр 370 сұрап тұрмын. 350-ге бер деп тұр. Әне, бермей тұрмын деп. Бермей тұрмын. Мына тайынша, міне мына қоңыр тайыншаға. Мынау семіз, 2 ай жем жеген. Бұл тайынша, ұрғашы тайынша 220 деп тұрмыз. 210-ға болады. Көк сиыр. Арғы сиыр. Арғы сиыр, үлкен сиыр. Дәу сиыр, о сиыр 370. 370-ке дейді. Сиырлар 400-ден дейді. Кесек үлкен сиырлар екен. 250-ден. Екі бас ұржарк. Қара бұқа 500 сұрап тұр дейді бағасы. Саудасы бар дейді. Қара, полторашка. 215-ке кетті. 215. Арғыда 250, мынау Степандікі 350 дейді, мынау 300 дейді. Сары сиыр 350-ге дейді. Арғы көк 250 деді ме? 300. 300 дейді. Көк бір кісінікі. Мынау қара қанша деді? 250. Қара ұрғаш құнажын 250-ге. Арғы тұрған көк бір кісінікі екен тоже. Арғы қатарда 250-ге бағалап тұр. Мынау 350 дейді сары. Қызыл ту деген ауылды білесің бе? Иә, 330-ға бағалап тұр екен мына. 5 бас қоясыздікі? Аха, 5 бас түсірем ғой. Сұрап тұрмын просто. Қызылдан бастап сары, қара, көк. Жерге тұрған малдар ғой. 330-ға бағалап тұр. Саудасы бар дейді. 310-нан келетін шығар. Қызыл тудікі екен. Жақсы семіз екен. Әлі 10 бас бар дейді. Тарғыл. Полторашка ма? 1,5 жасар. Қанша дейсіз? 260 сұрап тұр дейді. Саудасы бар дейді. Соттың да матай? 875. 875. 917. 917. 9159. 9159 дейді. Осы нөмірге хабарласасыздар. Бестерек ауылынікі. Көк. Подсос 200 деп тұр екен. Ұрғашы 250-ге бағалап тұр екен. Полторашка, 1,5 жасар. 250 сұрап тұр. Арғы ортада қарада 250 дейді. Түзу жүр, бері түзу жүр, бері. Көк 120-ға дейді. 320 сұрап тұрмын, бірақ. 320 сұрап тұр. Жемделмеген мынау, таудан келген. Природный семіз. Майра салған сиыр ғой және? Ал. Майра салған сиыр екен деймін. Кешкі жақын тойдырып таңертең осы топ алып кеттік қой. 320 сұрап тұр. Анау машинасында тұрған. Қайсысы? Көк сиыр. 250. Көрші, береді. Ба? Ана бар ғой. 320-ға жақсы средний екен. 250-ге дейді. Қара. 250. 320 сұрап тұр арғын. 220-дан дейді. 180-нен бар ұрғашылар. Қара семіз екен. 350 бағалап тұр. Екі туған дейсіз бе? Екі туған, 2 жаста ма? 2 жасар. 2 жасар. 350-ге. Жүз отызға дейді болар жер. Қара. 180 дейді. Қоңыр 170-ге бағалап тұр екен. Ұржардікі. Еркек екеуі. Ақ 380-ге дейді. Өке, көрсінші мына. Ана кісіге айтам. 260 дейді, полторашка, бір бас. Тарғыл 2 бас. Мына жағында сары 3 баспен. 260-тан берер жері дейді. Мынау жақсы екен семіз. Полторашкалар. Сотында айтсашы? 705. 8 705. 705 982. 982. 98 99. 98 99 дейді. Осы номерге хабарласасыздар ұржардікі. 3 бас. 240-қа дейді тоқал сары. Ұрғаш. Өсіп кетпей жүр мынау? 250 дейді. 250-ге. Ақ 300-ге дейді. Еркек. 250-ге дейді. Тарғыл. Окончательно. Сұрап тұрмыз ал. 2 бас па? Бір ама, көп қана. Мынау ма? Қанша дейді? 160-қа дейді. Еркек. Саудасы бар дейді. Адам баласы. Жақсы болады 235. Жаман емес дейді. Мынау қанша деп тұр? 235-ке дейді болар жер. 260? Иә. Мынау да сіздікі ме? Мынау да сіздікі ме? Бұл қанша? 210. 210-ға дейді Адам бергісі. баласын сөйлесу керек қой. Бүйтіп қалдарға ақшаны салып бүйте тұрып, кекірейді. Мынау 235-ке болар жер дейді. Иә. Мал талмай ғой. 260. Етті қалай жейсің кесек? Сарала, тарғыл. Теп тығып ауызға. Дәл дұрыс айтты. 3 бас бір кісінікі екен. Менен бір қағып алсын қалсын. Ар көгала 270-ке дейді. Қанша дедің? 235, 230-ға бермейді. Тарғыл 250-ге. Саудасы бар дейді. Сіздерді қояйық, қаншадан бағалары? Мына тарғылды 250 деп тұрмын. 250. Мынау 170-тен ғой. 170-тен. Мына 2 бас па? Осы үшеу. Үшеу қатар. 170-тен дейді. Еркектер. Егін судікі. Егін судікі. Сотыңызды айтсаңыз. Сотыңызды айтсаңыз нөмірін. 8 775 8 775 759 759 0046. 0046 дейді. Егін судікі. Осы нөмірге хабарласыңдар. Саудасы бар дейді. Мынау 3 бас сиыр. Сиырлар 370-тен дейміз екен. 370-ке беремін. Болар жері 370. Қай жақтікі аға? Ақсақ. Ақсақ дейді. Қазір ана құнажын, екі құнажын етін беріп, тоқты сияқты енді. Анада тоқты сияқты. 280-ге дейді. 280. Үстінде малдар бар. 280-нен средний. Бір кісінікі. Ой, бұл алмайды. Қарағасы қанша? Қарағасы. 280. 280 деп. 280-нен бағалап тұр. Бір кісінікі. Ақ ұрғаш 270-ке. 1,5 жасар. 270 дейді. 240-қа өтті. 65. Демейді. Сен сотың.